Кешара, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Риат Шони. Және де бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Құрылыс және де қайта жаңғырту жұмыстарын сапалы әрі уақытылы жүргізу. Бүгін аймақ басшысы Ерік Сұлтанов әлеуметтік маңызы бар нысандарда жүріп жатқан істердің барысымен танысты. Таза ауыз су мен ауылшылық жолдардың мәселесі Аққайың ауданының орталығы Смирнова селосының тұрғындарын алаңдатуда. Бұл сұрақтарын бүгін елді мекендегілер өз әкімдерінің халық алдындағы есептік кездесуінде көтерді. Бүкіл әлемдік қысқы универсиаданың алауы Петропавлға қаңтардың 26-сы жеткізіледі. Ал оны алып жүгіру мәртебесі кімдерге бұйырмақ? Теміржол вокзалы алдағы уақытта адам танымастай кейіп кейінеді. Сондай-ақ жыл соңына қарай 700 орынға арналған мешіт пен береке шағын аудандағы Севастьяна Магдалининский шіркеуі қолданысқа тапсырылмақ. Бүгін аймақ басшысы Ерік Сұлтанов әлеуметтік маңызы бар нысандарда жүріп жатқан жұмыстардың барысымен танысып, мердігер компания басшыларына бірқатар тапсырмалар жүктеді. Бұл негізі 1894 жылы қаланған оңтүстік Орал темір жолдарының Петропавл стансасы. Дәл қазір нысанның оң және сол жақтары мен басты ғимаратының шатырлары жаңартылып жатыр. Мердігер компания ТПК Меркурий жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысты жарты жыл бұрын бастапты. По эскизу проекта это будет. Жоба бойынша басты ғимараттың шатыры күмбез тәрізді болмақ. Қазіргі уақытта барлық істің 80% тындырылды. Қаңтар айынан бастап біз алюминий терезелер мен металл жабынды монтаждауға кірістік. Барлығы күнтізбелік жоспар бойынша жүріп жатыр. Бүгін жүргізіліп жатқан жұмыстардың барысымен облыс әкімі Ерік Сұлтанов танысты. Аймақ жетекшісі қайта жаңғыртуда қандай материалдардың қолданылып жатқандығын сұрастырып, барлығын сапалы түрде жасау қажеттігін міндеттеп, орынбасары Антон Федяевке жобаны қайта қарастыруды тапсырды. Альберта пригласи, Петра Иванович пригласи. Антон Владимирович, мердігер компания мен облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Валерий Затайды шақырып, қайта қарастырыңыздар. Жаңғыртуда нысанның қасбетіне травертин материалы қолданылғанның өзінде де ол бір сән беріп тұруы қажет. Бұдан соң Ерік Сұлтанов вокзалдың ішін аралап, жолаушыларға жасалған жағдайды байқады. Аймақ басшысы келесі аялдаған нысан 20-шы ғасырдың басында ең ірі өнеркәсіптік ғимараттардың бірі болған Көппес Муратовтың диірмені. Қазір мұнда қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Бес қабатты тарихи нысанның ішімен петропавлдықтар мамыр мен маусым айларынан бастап таныса алады. У нас два варианта, или детский мир. Бұл жерде бізде сауда орны немесе балалар әлемі болады. Ал барлық дәліздерде қала тарихтан сыр шертетін картиналар ілінеді. Сонымен қатар диірмен туралы үш тілде үлкен стенд жасамақпыз. Қаңтардың 19-ы православ сенімдегілердің крещение мейрамы аталып өтіледі. Дәстүр бойынша христиан дініндегілер сол күні қасиетті болатын Есіл өзеніне шомылады. Мерекеге әзірлік барысын облыс әкімі өзен порты аумағына барып өзі байқады. Мына жерде әйел адамдарға арналған шомылатын жер болады, ал оның үстінен шатыр тігіледі. Яғни ішінде киім ауыстыру үшін жағдай жасалмақ, ал оның сыртында ер азаматтарға арналған орын құрылады. Сондай-ақ өзеннің жағасында құрылған асханадан барып тегін ыстық шай ішуге болады. Аймақ басшысы осындай жұмыстардан қалалық жағажайда да тындырылып жатқандығын байқап, келушілердің қауіпсіздігін басты назарда ұстау керектігін тапсырды. Қазіргі уақытта мұздың қалыңдығы 25 сантиметр. Крещение мейрамында қалалық жағажай мен өзен порт аумағында барлығы 30-ға жуық құтқарушы кезекшілік атқарады. Қазір облыс орталығындағы 20-шы шағын ауданда халықтан жиналған қаражатқа 700 орынға шақталған мешіт тұрғызылуда. Жүріп жатқан істің барысын байқаған аймақ жетекшісі ғимараттың қасбетін сәуір-мамыр айларында аяқтау керектігін айтты. Сонымен қатар облыс әкімі береке шағын ауданда тұрғындардан жиналған қаражатқа салынып жатқан Севастьяна Магдалининский шіркеуінде болды. Ғибадатхана 200 орынға шақталған. Өңір жетекшісі жақын арада ғимараттың ішіне барлық инженерлік коммуникациялық желілерді тартып, сыртына көмескі жарық жасауды міндеттеді. Сондай-ақ мешіт пен шіркеуді ағымдағы жылдың 90 айында қолданысқа беруді тапсырды. Аймақ жетекшісі соңғы аялдаған нысан Ярослав Гашик көшесінде бұрыннан қаңырап бос тұрған жатақхана болды. Үш қабатты ғимаратта 90 бөлме бар. Облыс әкімі ішкі істер департаменті басшысының бірінші орынбасары Думан Таевқа нысанның жобалық сметалық құжаттамаларын әзірлеп, осы жылы ғимараттың жөндеуін аяқтауды міндеттеді. Кейін бұл ішкі істер департаментінің жатақханасы болмақ. Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Аққайың ауданына қарасты Смирнова селосындағы 10-нан аса көше жөндеуді қажет етеді. Әсіресе тұрғындар көктем кезінде жүріп тұруымыз қиындайды дейді. Ауыз су үйімізге тартылса дегенде өтініштер айтылды. Смирнова ауылдық округінің әкімінің халық алдындағы есебін тыңдаған әріптесім Байболат Құлтанов толықтырсын. Смирнова ауылдық округінде 2000-нан аса түтін бар. Мұндағы халықтың саны соңғы мәліметтер бойынша 5763-ті құрайды. Өткен жылы елді мекенде тұрғындардың тұрмысын жақсарту үшін бірқатар шаруалар атқарылыпты. Әсіресе мемлекеттік бағдарламалар қарқынды түрде жүзеге асқан екен.
2016 жылғы есептік кезесуде Смирнова ауылдық округы әкіміне тұрғындардан селоның инфрақұрылымын дамытуға қатысты бірнеше сұрақ түскен. Әсіресе халық елді мекен көшелеріне жарық шамдарын тартуды сұрапты. Олар балаларының қысқы мезгілдегі таңертең және кешкі уақыттарда мектепке барып келулерінің қиындығын айтқан. Тұрғындардың өтініші аяқсыз қалмапты. Освещение улиц задействовано 432 фонаря, из них 68 энергосбережения. Қазіргі таңда Смирнова селосында 432 жарық шамы бар. Оның 68-і энергия үнемдейді. Өткен жылы өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша көшелерге шамдар орнату үшін 3 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Нәтижесінде Пушкин көшесіне 28 жарық шамы орнатылды. Тағы мұндай жұмыстар Абай, Еңбек, Жамбыл және Папанин көшелерінде де жүргізілді. Дегенмен салада күрмеуі шешілмеген мәселелер де баршылық. Ол басты кезекте елді мекен ішіндегі жолдарды жөндеуге қатысты. Былтырғы көктемде қар суы біраз көшені шайып кеткен екен. Бұл тұрғындардың жүріп тұруларына қиындық келтіруде. У нас дорога плохая. Имақов көшесінің жағдайы мүлден ашар. Көктем күзде ол жолмен көлік тұрмақ, жаяу адам жүре алмайды. Балаларымыз толарсақтан сас кешіп, мектепке бара алмай қиналады. Бүгінгі жиынға осы мәселені айту үшін арнайы келіп отырмын. Есептік кезесу барысында Смирнова ауылдық округының әкімі Евгений Астертак елді мекен ішіндегі көшелерге жөндеу жасалатынын айтты. Жолдарды жөндеу біздің басты назарымызда. Биыл 10-нан аса көшеге жөндеу жүргізіледі. Кейбіріне қиыршық тас төселеді. Тағы біз елді мекен ішіне жарық шамдарын орнатуды жалғастырамыз. Қысқы уақытта село ішіндегі жолдар үнемі қардан тазартылып тұрады екен. Бұл іске қамқор аққайың серіктестігінің мамандары мен екі бірлік техникасы жұмылдырылыпты. Елді мекенде жыл артқан сайын Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламасы да жүзеге асуда. Қазір тұрғындардың басым көпшілігі суды өз үйінде отырып ақ тұтынады. Бірақ кейбірі тіршілік көзін көшелердегі колонкалардан тасуға мәжбүр. Хотелось бы, конечно, чтобы провели воду. Жұмабаев пен партизан көшелеріндегі үйлерге су құбыры тартылса екен. Өйткені тұрғындар тіршілік көзін жақын маңдағы колонкалардан тұтынады. Қысқы суықтарда ол құдықтар жиі қатып қалып жатады. Сондықтан біздің өтінішімізді ауылдық округ әкімі ескерсе екен дейміз. Жиын соңында Смирнова ауылдық округының әкімі Евгений Астертак биылғы жоспармен де бөлісті. Оның айтуынша үстіміздегі жылы елді мекендегі орталық саябақ жөнделеді. Бұл іске 9 миллион теңге жұмсалмақ. Тағы стадион қайта қалыпқа келтіріліп, хоккей корты тұрғызылады. Байболат Құлтанов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Тайынша ауданының Чкалова селосында Баракат кондитерлік цехы іске қосылды. Жеке кәсіпкерлік жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 жобасының бірінші бағытының арқасында жүзеге асып отыр. Жергілікті кәсіпкер өз бизнесін бастауға мемлекеттен 2,5 миллион теңге демеу қаржы алған. Жаңа кәсіпкерліктен 3 ауыл тұрғыны жұмыс тауыпты. Ал аудан орталығы Тайынша қаласында Люксор ойын сауық орны ашылды. Бұл жобаны тайыншалық бизнеспен өз жеке қаражатына жүзеге асырған. Мұнда дәмхана, бильярд, караоке және балалар ойнайтын бөлме бар. Кейінірек бұл қатарға қонақ үй де кірмек. Барлығы 32 адам жұмыспен қамтылған. Әлеуметтік маңызы бар деген азық-түлік тағамдарына бағаны негізсіз көтергендер алдағы уақытта әкімшілік жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Қазір аталған мәселе үкіметте қарастырылып жатыр. Бұл жөнінде қалалық әкімдікте өткен қоғамдық кеңестің отырысында айтылды. Жалпы жиында 6 сауал қарастырылды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Өткен жылы қала кәсіпорындары 128,5 миллиард теңгеден асатын соманың өнімін өндірген. Оның 66% өңдеу өнеркәсібіне тиесілі. Мұнда 84,6 миллиард теңгенің тауары жасалған. 2016 жылы индустрияландыру картасына шаһардың 5 өндіріс ошағы еніпті. Ал биыл тағы 4 жобаны жүзеге асыру көзделген. 2017 году планируется реализовать 4 проекта. 2017 жылы құны 3 миллиард теңгеге жуық болатын 4 жобаны іске асыру жоспарлануда. 200-ден астам жаңа жұмыс орны құрылады. Ол Рим-Казагро серіктестігінің жылдам әзірленетін ас дайындау цехы, тағы Визави Компани фирмасының кондитерлік өнімдері, қозы-құйрық өндірісін қолға алған Грибной Мир кәсіпорны мен кірпіш өндірісі өнеркәсіптері. Бүгіндері облыс орталығында 21 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектісі бар. Солардың 15 мыңы ғана жұмыс істесе, қалғаны тек қағаз жүзінде ғана тіркелгендер екен. Тағы аталған бөлім бағаларды тұрақтандыру бойынша жұмыстар жүргізеді. Әлеуметтік маңызы бар деген азық-түлік өнімдерінің құнын бақылауға алған. Бірақ қоғамдық кеңес мүшелері мұнымен келіспек емес. Олар бағалардың күн сайын шарықтайтындығын алға тартуда.
импорттық тауарларды былай қойғанда күнделікті тұтынатын нан мен май жұмыртқа бағасының өзі әр сауда нүктесінде әр түрлі. Бұл сараптама жұмыстарының салғыр жүргізілуінен туындаған дейді олар. Әрине бөлшек саудада жүрген кәсіпкерлермен жұмыс істеу қиын, ол түсінікті. Бірақ ең құрығанда бірінші кезекте тұтынатын азық-түлік бағасын ұстап тұруға болады ғой. Сараптама жұмыстары жүргізілгені көрінбейді. Әр сауда орталығында баға әр түрлі. Барлығымыз тұтынушымыз, сондықтан бұған көз жұма қарауға болмайды. Бүгіндері бағаларды тұрақтандыру мәселесі үкіметте де қарастырылып жатыр. Арнайы жұмыс тобы құрылды. Біздерде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тізіміне 33 өнім түрі енген. Қазір үкімет тарапынан оларды негізсіз көтергендерді әкімшілік жауапкершілікке тарту жайы қарастырылып жатыр. Кеңес мүшелері аталмыш сауалды алдағы уақытта да талқылап, жұмыстың қандай деңгейде орындалып жатқандығын анықтамақ. Кейін жиында тағы 5 мәселе қаралды. Олар бойынша да тиісті орган өкілдеріне бірқатар міндеттер жүктелді. Мағжан Ахмазина, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Есірткі сататын саудалаған Петропавлдық 15 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Өңірде өтіп жатқан өрмек жедел алдын алу шарасы барысында 30 жасар қала тұрғыны құрықталды. Полицейлер мына азаматты кезекті рет есірткіні саудалап жатқан кезінде құрықтаған. Ол 90 грамм улы затты өткізбек болыпты. Тағы 20 граммнан артық есірткі оның жалдамалы үйінен табылды. Сколько у вас изъяли граммов? Ну, я не помню точно. Это торговали и сами потребляли? Сам потреблял. Сколько доз? 3-4. 3-4? Сколько стажа у вас травматического? Лет 15 есть. Петропавлдықтан тәркіленген жалпы мөлшері 110 граммнан артық героинның нарықтағы құны 300 мың теңге маңайында. Бір қызығы азамат ертеректе осындай қылмыс жасаған үшін істі болған екен. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297-ші бабының бірінші тармағына сәйкес қылмыстық іс жүргізілуде. Аталмыш бап 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасын қарастырылады. Жалпы жыл басталғалы бұл тәркіленіп отырған ең ірі көлемдегі контрабанда болып отыр. Өткен жылы облыста заңсыз айналымнан 420 келі есірткі зат алынған. Соның 1,5 келісі героин. Ал осындай қылмыстарды анықтауға бағытталған өрмек жедел алдын алу шарасы жалғасуда. Мағжан Ахмазина, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Қаңтардың 18-нен бастап елімізде онлайн уақытша тіркеу қызметі іске қосылды. Ол үшін ЕГОФ электронды үкімет порталына тіркеліп, қызметке тапсырыс беру қажет. Кейін өтініш толтырып, электронды сандық қолтаңбамен бекіту керек. Ал мемлекеттің баш салығына порталдың төлем шлюз арқылы жүзеге асыруға болады. Толығырақ әріптесі Майгер Мержанова жалғастырады. Облыс орталығында азаматтарды уақытша тіркеу әлде қарқынды жүргізілуде. Мәселен, Петропавлдағы халыққа қызмет көрсету орталығында күніне 700 адам келіп тіркеуге тұрады. Қазір аталған қызмет бойынша мұнда тұрғындарды 7 маман қабылдайды. Енді қаңтардың 18-нен олардың жұмыстары біршама жеңілдетілді. Өйткені Қазақстанның электрондық үкіметі порталында онлайн тіркелу қызметі іске қосылды. Бүгінгі күннен бастап азаматтарды уақытша тіркеу, пропискаға қою қызметі бүгінгі күннен бастап жұмыс істейді. Ол үшін электрондық цифрлық қолтаңба керек. Үй иесінің және де кім тіркеуге тұрайын деп жатыр. Бұл қызмет 17 минут аралығында жасалынады. Банкомат карточкасы керек болады. Бұл қызметтің оңайлығы, оңтайлығы ол халыққа қызмет көрсету орталығына келудің қажеті жоқ. Онлайн тіркелу үшін бар болғаны 10-15 минут уақыт керек, бірақ әзірге бұл қызметті петропавлдықтар пайдаланған емес. Десе де олар бұл жүйенің қаншалықты қажет екендігін біледі. Онлайн тіркелу өте жақсы. Үйде отырып тіркеле беруге болады. Әсіресе кәрі кісілерге, балалары бар. Өзім мысалы келінімді немеремен үйде отырып кішкентай баласымен тіркеліп. Жақсы. Онлайн регистрация. Онлайн тіркелу жайлы бүгін естідім. Әрине, бұл қызмет тиімді ғой. Үйде де немесе жұмыста отырып тіркеуге тұруға болады. Бұл әсіресе, кішкентай балалары бар, ата-аналарға байланысты көбінесе қажет бұл. Жалпы жыл басынан облыс орталығында 3220 адам уақытша және тағы 2747-сі тұрақты тіркеуге тұрған. Айгер Мержанова, Қызбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.
Бүгінде әкімдер ғана емес, ведомство башыларда былтыр атқарылған жұмыстар бойынша халық алдында есеп беруде. Облыстық әділет департаментінің башысы Руслан Кактай солтүстік қазақстандықтарға 95 мың мемлекетті қызмет мерзімінде көрсетілгендігін айтты. Соңғы жылдары электрондық форматта қызмет алушылардың саны артыпты. Бүгінде жеке кәсіпкерлік субъектісімен жылжымайтын мүлікті онлайн режимінде 1 сағаттың ішінде тіркеуге болады. Облыстық әділет департаментінің басшысы Руслан Кактай есепті кездесуінде өткен жылы атқарылған жұмыстарға тоқталды. Былтыр солтүстік қазақстандықтарға 95 мың мемлекеттік қызмет мерзімінде көрсетіліпті. Сондай-ақ азаматтарға заң нормалары түсіндіріліп, құқықтық тұрғыда көмек берілген. Бүгінде әділет органдары соңғы технологияларды пайдалана отырып, әкімшілік кедергілерді азайтуға күш салуда. Өңірімізде заңды тұлғалармен жылжымайтын мүлікті тіркеу үрдістері біршама жеңілдеді. В рамках работы заңды тұлғалар онлайн режимінде 1 сағаттың ішінде тіркеле алады. Былтыр 992 заңды тұлғаның 3-тен бірі осы әдісті қолданған. Сонымен қатар былтыр 65.800 жылжымайтын мүлікті есепке алу қызметінің 1,2% электрондық форматта орындалған. Адамдар жылжымайтын мүлігін өз атына ауыстырып, нотариуста отырып-ақ онлайн режимінде баспанасын тіркей алады. Қазіргі таңда жергілікті ақат органдарының архивтері толығымен электрондық нұсқада қызмет көрсетуге көшті. Тиісінше азаматтар архив құжаттарын қысқа мерзімде алуға, уақыттары мен қаражаттарын үнемдеуге мүмкіндік алды. Осы күні өңірімізде жеке сот орындаушылар институты қарқынды дамып келеді. Бұл келешекте мемлекеттік сот орындаушыларының жұмыс жүктемесін азайтуға мүмкіндік береді. Қазіргі таңда аймағымызда 46 жеке сот орындаушысы жұмыс істейді. Соның 18-і аудандарда тіркелген. Бүгінде 36 мың өндірістік іс жеке сот орындаушылар жатыр. Құжаттардың 60% әкімшілік айыппұлдар. Алимент өндіріп алу бойынша 1,5 мың құжат бар. Ал мемлекеттік сот орындаушыларында алиментті өндіріп алу бойынша 4,000-нан астам іс жатыр. Берік Қасен, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. 19 қаңтар күні әлемнің барлық православтары крещение мерекесін тойлайды. Петропавлда христиандарда дәстүр бойынша қасиетті судан құйып алып, мұздай өзенге шомылады. Бұл үшін өзен порты мен қалалық жағажайдан арнайы ойықтар әзірленген. Бейсенбіде жергілікті тұрғындарға ыңғайлы болу үшін облыс орталығында автобустардың бағыты да өзгертіледі. Қалалық жағажайға 2, 6 және 21 автобус бармақ. Ал өзен портына 24-25 маршруттар жүреді. Бұл күні таңға 7-ден кешкі 21-ге дейінгі аралықта құтқарушылар, полицейлер мен әскери қызметкерлер күшейтілген режимде жұмыс жасайды. 19 қаңтарда облыстық және қалалық жергілікті полиция қызметінің 150 тәртіп сақшысы кезекшілік атқармақ. Олардың міндеті тыныштық пен тәртіпті қамтамасыз ету. Себебі бұл күні өзен маңына 12 мыңға жуық адам жиналмақ. Еттен қаланың ішінде Потанин көшесі бойынша екі бағытта жол ашық болады. Сол бағытта біз кішкене жолдың үстінде инспекторларды қойып, жолдың кішкене бағытын өзгертеміз. Бұл өзгерту бойынша, чтобы пробкалар болып қалмау үшін, машиналар қиналып тұрып қалмау үшін, және де қаланың шыға берісінде екі бекетте ауыр көліктерді тез айналма жол арқылы жібереді екі бекеттен. Бүкіл әлемдік қысқы универсиаданың басталуына 10 күн қалды. Байрақты дода басталмас бұрын Қазақстанның барлық өңірлерінде универсиада алауы жағылады. Ол Петропавлда қаңтардың 26-сы, Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің бірінші корпусы жанында сағат 12-де тұтанбақ. Алауды алып жүру құрметі теріскерлік 60 адамға бұйырған. Олардың арасында өңірдің дамуына үлес қосқан жандар бар. Қаңтардың 26-сы күндіз сағат 12-де Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті жанында қысқы универсиада алауы тұтанады. Оны қаланың көрікті жерлерімен барлығы 60 адам алып жүреді. Солардың қатарында спорт ардагері Виктор Бондаренко бар. Мен үшін универсиада алауын алып жүру үлкен мәртебе. Себебі осындай ірі спорттық дода елімізде тұңғыш рет өткелі жатыр. Осы шараға елімізге еңбегі сіңген беделді адамдар қатысады. Менің де спортқа қосқан үлесім қомақты деп есептеймін. Жерлесіміз Виктор Бондаренко өңірде алғашқылардың бірі болып, 70-ші жылдары конкемен жүгіру спортын қолға алған. 50 жылдық еңбек өтілінде 40-тан артық Қазақстан Республикасының спорт шебері мен бірнеше халықаралық дәрежедегі спорт шеберін дайындапты. Қазір соның бәрі егде жасқа келген. Ардагер бүгінде универсиадаға қатысқалы жүрген жерлесіміз Роман Кричке үлкен сенім артады.
среди которых был Роман Креч. Роман Креч конькимен жүгіру спортына 90-шы жылдары келді. Сол кезде оның аяқ алысы жаман емес еді. Бүгінде ол Қазақстанда рекорд орнатты. Азия құрлығында да алдына жан салмайды. Роман Креч универсиадада бақсына қалы жатыр. 500 және 1000 метрлік қашықтық оның оң жамбасына келеді. Сондықтан Роман топ жарып алдынан алқа тағынады деген үміттемін. Бүгінде Виктор Бондаренко құрметті демалыста болса да, қоғамдық өмірде белсенді. Қазіргі таңда облысқа еңбегі сіңген адамдар туралы кітап жазып жүр. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін. Амандықпен жүздескенше. Бейсенбі қаңтардың 19-ын арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы -18-20, күндіз -17-19 градус болады. Күн құбылмалы. Оңтүстік шығыстан соққан желдің екпіні секундына 2 метрге дейін жетеді.